Шанхай ынтымақтастық ұйымына төрағалық еткен Қазақстан белсенді жұмыс істеді, сондықтан саммит қорытындысы да нәтижелі болатынына сенімдімін. Осы ұйымның бас хатшысы Чжан Мин ұлттық арнаға берген сұхбатында осылай деді. Әңгіме барысында ұйымның әлемдік аренадағы орны мен Астанада өтетін алқалы жиынның маңызы айтылды. Талқыланатын тақырыптарға шолу жасалды. Чжан Миннің пікірінше, ұйым үнемі ашық принципін ұстанады, әрі жаһандық ахуалға әрдайым талдау жасап, ең өзекті мәселелерді бағамдайды. Бір жыл ішінде Қазақстан әртүрлі салада, әртүрлі бағытта 200-ге жуық шара өткізді. Әрі ұйымға мүше мемлекеттер ғана емес, Шанхай ынтымақтастық ұйымының үлкен отбасынан елдер де қатысып, ауқымды шаралар ұйымдастырылғаны қуантады. Ұйымның негізін қалаушы ел ретінде Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымы қызметімен жақсы таныс және үлкен қолдау, сүйіспеншілік сезіледі. Бұл президент Қасым-Жомарт Тоқаев саясатының арқасында деп ойлаймын. Дипломат екенін ескеру керек.